Бұдан былай некеге тұруға ниетті жастар арнайы оқудан өтуі мүмкін. Яғни олар шаңырақ көтермес бұрын психолог не менторлармен жұмыс істейді. Оқу бір айға созылуы ықтимал. Бұл бастама тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы заң жобасы аясында қарастырылып жатыр. Сондықтан әзірге бір айлық курс жалпыға бірдей міндеттелеме жоқ па, белгісіз. Ал қазақстандықтардың барлығы бірдей бұл ұсынысты қолдай қоймады. Ондай керек емес деп ойлаймын. Онда не үшін керек? Как обычно үйленуге болады ғой, негізі ондай курстар ешқандай курс өтпей ақ, ол курс өтетін нәрсе емес деп ойлаймын өз ойым. Перед вступлением в брак нужно пройти какие-то курсы, узнать, как создаются семейные отношения, а не просто посмотрел, все, понравился. Ни насколько не важно, потому что опыт и жизнь – это не тест, которым обучишься за один месяц.